Қайырлың құрметті көрімен, тікелей эфирде ашық пікір алаңы өз ойын бағдарламасының жұмалық саны. Жүргізушілер Ләйлә Сұлтанқызы. Және де Алмас Алтай сіздермен бірге. Біз тікелей эфирдеміз, байланыс телефонымыз сол, баяғы тағы да қайталауға болады. Ерінбейміз, айта береміз. Өйткені сіздер хабарласып өз ойларыңызды білдіру үшін бүкіл елді біріктіретін біздің телефон нөміріміз 54-27-32. 54-27-33. Қатты етсеш. 54-27-32, 54-27-33. Ләйлә, 25-ші мамыр, соң қоңырау салтанат құтты болсын. Иә, құтты болсын. Рахмет. Бүгін мен мектепке бардым. Мектептің барлығында гүл ұстаған оқушылар, және де ата-аналар, сонымен қатар мұғалімдер. Иә, жыл бойы мұғалімді жек көресің, жақтырмайсың, бірақ соңғы қоңырау күні барып фанат болып гүл бересің, да? Жаным, құтылғаныма рахмет сені. Фанат демекші, біздің бүгінгі тақырымымыз дәл осындай. Фанатизм бұл сән бе? Фанатизм дерт пе, және сән бе деген тақырыпта алдағы бір жарым сағат бойы айтатын боламыз. Алдымен аңызақпа. Үлінің тойын 91 тобының әнін қойып өткізген жігіт бұл әрекетімен кімге нені дәлелдегісі келеді? Ернар Айдар екінші әйел ала ма? Бұл жаңалыққа оның фанаттары не айтады? Сахнада жүрген жұлдыздардың ішінде кімнің фандомы мықты? Осы және өзге де қызықтар бүгінгі эфирде. Құдай-ау, Ернар Айдарды қайдан естідің ондай әңгімені? Енді жел тұрмасы, шөптің басы жағында естімейді. Зарина, келші, жағдайды білейік. Заринадан. Зарина тоқтамаса біздің ортамызда. Келіңіз. Зәкеңгер. Қолыңыздағы қағазыңыз. Жүріңіз. Бүгін бір кішкене көңілірек эфир өтсін. Ернар Айдар. Сіз Ернар Айдарды ұнатасыз, творчествасын сыйлайсыз, дұрыс па? Қолыңызда Ернар Айдардың өлеңі, қателеспесем. Ернар Айдардың өлеңі емес. Өзің шығарды. Ой, тұра тұрмыз онда, дәл ортаға. Ал, кәне. Қошеметтеп қоямыз. Әр кездескен кездесу, тек өзіңмен тілдесу. Ернар Айдар ғашығым, ең сұлу қыз сендеші. Фанатыңмын, жаныңмын, басыңдағы бағыңмын. Ернар салған әр әнің арналғандай мен үшін. Құдай, ай, не деген керемет. Сонда сіз қатым өдейін? Ернар Айдар арман жұққым, надай өлең арнату деген енді. Бірінші күннен бастап Ернардың әндерін тыңдай жақсы көресіз. Ернар Айдар осы сахнаға бірінші болып жарығымай деген әнімен шыққанынан бастап. Зәкеңді отырғызуға болмай ма студияға? Отырғызайық, отырғызшы. Соны тұрқып алдық қозақ. Сол жерге тұрасыз ба? Жақсы отырған кез? Отырайын ба? Енді ғашықта енді ақыл болмайды ғой енді. Ғашық адам деген сондай болады өзі. Сол жарығымай деген әні шыққанан бастап. Кім білет жарығымай деген әнін білесер ме Ернар Айдар? Жарығымай, туман торлап жүзіңді. Ой, ол басқа жарығымай. Ол басқа жарығымай. Сынды сағыңа. Алсы еш микрофонды. Білесің ба? Өзің айтты. Ал. Мен жарығымай, айтты, мен білетін бір жарығымай жанында еді ой, деп айтып отқаным ба? Ол сен білетін жарығымай емес, ол басқа жарығымай. Жарығымай. Осы сенің өзгермес қалып ұнай Жер мен көктің арасын шарлап жүріп Мұнда қудың ішінен таныдым ай Жер мен көктің арасын шарлап жүріп Мұнда қудың ішінен таныдым ай Сіз фанатсыз ба Ернардың? Микрофонды осаншы, қайтадан қайтарыңыздар алында микрофонды, е? Негізі, айтайын, 91 тобы шықпай тұрып, Ернардың қайратының фанаттары болатын. Содан кейін 91 тобы шықты. Одан 91 тобы шықты. Қателеспесем, 42-тің бірінші күні, өзі 9-ын жай, бірінші күні шықты. Сол шыққаннан кейін бірінші клипін көріп, бірінші күні. Жоқ, сіз Ернардан ауып кетті ғой сен. Кип-попқа кетіп барасын, тұрады. Сіз бар ғой, Ернарды айтып алайықшы бірінші айтпақ бауырым. Сосын саған арнайы тоқталамыз қазір. Ернарды енді бала кезімізден бәрімізден айтып алайық. Қазақ баласы, қазақ тілі білетін адам Ернарды бәрі тыңдайды десем болады өйткені. Әнін жатқа білеміз, енді қазіргі кейбір соңғы шығып жатқан әндерін жатқа білмеймін деп айта аламын өйткені. Ал қазір хитовый мысалы. Күнім сен сөнбеші. О, я, мен білем соны. Күнім сен сөнбеші. Сөнбеші сөне көрмеші. Домбыран қайда? Неде, кремену да. Ақысыне? Бір сақау бала айтады да. Сақау бала оғанда тіл шықпаған, әлі тіс тұқпаған алтта жасы.
күнімшен шөмбеші, шөмбеші шөні көрмеші. Деп қазық деген досым бағы сол. Заринаға орлайшы. Сонымен осы күнімшен шөмбеші деген ән сізге арналғандай болып тұрғы енді дәл қазір. Барлығаны, мен ол кісін барлығаны тыңдағанда өзіме арналғанда сезінем. Әнді отан туралы әндерді сізге арналған жақын, сонда туған жер туралы әндерді. Ернар туралы біз білмейтін, сіз не білесі сонда? Мүмкін фанаты болғаннан кейін бәрін білетін шығарсыз? Ернар туралы білемін, сол Өзбекстан Республикасынан, Новай облысына қарасты. Ол бәріміз білетін, сол жақтан көшіп келген. Біз білмейтін не білесі мысалға? Неше қызбен жүрген оған дейін? Әкешесін, әрине, танимын. Женгелерін, әкешесін барлығын тәне. Сіз сол көрші тұрып, содан қашық болған қыз емесіз бе? Көрші тұрғаным жоқ. Мен ол кісімен бұлай ән ұшқына қашық болып, бірақ мен іздестірдім. Ол кісінің қай жақта ән кештері, концерттері болады. Мен сонда барға тұрсатым. Алматы болса Алматы, Астана болса Астана. Не білгіңіз келеді Ернардың? Ернар, не дейсіз? Ернардың Дәл қазір Ернар кірсе көші жерге, не сейсіз? Не сұрайсыз дегенім көй, білмеймін, жай ғана отыра берем қасында. Ернарды алтын балық сияқты қыл айттыңыз ғой, не сұрайсыз? Ей десе, астанады үш білмейді. Айта қой енді. Ол кісіден ештеме талап етпеймін, бірақ маған ол кісі өте қатты ұнайды, өте ғашықпын есем де болады. Жақында үйленген естім. Сонда ойландырмайма, оның үйленгені, балашағасы бар адам екені, қазір мысалға Ернардың үйінде келін сені көріп отса, мысалға үшім нағызда ет жоқ екен деп, ұғайсы жағдай? Жоқ, мен ол кісіге, енді білем отбасын құрған, бірақ сол кісіде қарапайым, ер мінезді өте жақсы жігіткен, мүмкін бір себептермен екінші әйел алам деп жатса, қарсылығым жоқ. Айтсаңыз шарыңыз жағасын. Ернар, қосылыш онда бізге байланысқа. Ернар? Я, бізде қазір желеде Ернар Айдар тұр, біз өз көріп отырған шығар жағдайды. Ернар, сәлем. Қалың қалай? Анау, камераны бітейш. Ернар, қалың қалай? Қалай, е? Я, е. Жағдайын қалай? Жақсы. Үйдесің ба, жұма қалып олсын? Үйдесің ба? Тасархан жайы ұтырар жағында. Я, таныстыра қойды, не болайын деп атыр? Қонақ күтейін деп? Келін үлгер батыр ма жалғыз өзі? Таразға келгеміз ғой, қара шаңыраққа сол. Жоқ, Ернар айтшы. Тұрсыз үйін көрініп алайында, тұра тұрсыз. Үлгер батыр ма сұрайық, мына жерде көмекшілер бар болмаса деп атқаным ғой. Үлкен ағамның үйі ғой бұл. MTV болмаса, Муз-ТВ сияқты арналарда арнайы бағдарламалар бар, үйіне барып, әлемдегі неше түрлі музыкалық арналарда таныстырады. Мынау менің жатын орным, мына жерде мен... Онда бетек бағдарламаң атын өзгертіп, өз ойым емес, өз үйім деп алайшы. Ернар, таныстыра қойшы. Бір мен бізге өте қызық. Бұл ағаңның үйі, арғарай. Бүгін қонақ күтейін деп жатыр екенсіздер. Кімді күтейін деп жатсындар? Қызық қойынды бәрі бізге. Енді туған туысқандар келеді, ағамның үйі, үлкен ағам Берік ағамның үйі, Бекон дейміз. Бекон дейміз. Бұрын дизайн өзі әкем арнайы жасаған. Асқан ол жаққа қарай барса, енді басқа бөлмеге түсіндік енді қонақ күтейін деп жатыр екенсіңдер. Басқа бөлмеде түсінді керек лагер болмадыр кәзі, түсінге өтіншіңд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 
жақтан көрсете аламын. Ернар, қалжың ғой, Ернар, ағаңа сәлем айт, қалжың, ойнап жатырмын. Иә, бәкеңе сәлем айтыңыз, қонақ берекесімен келсін. Енді жаңағы өзіңіз біздің хабардың тақырыбына оралайық. Мынау хабардың тақырыбы фанаттар туралы болып жатыр ғой. Енді фанат деген нәрсе сізге таңсық емес, біз білеміз. Бірақ бүгін бізде қонақта ерекше фанат болып тұр ғой. Ернардың үйленгенін мен білемін дейді. Бірақ егер екі әйел алатын ой болса, мен келсем деп отыр. Ал өзіңіз бір жауабын беріңізші осы жерде. Түрі өзгеріп кетті ғой балам. Не дейді Бекет ау дейсіз ба? Не дедіңіз? Екінші әйел деп жатыр. Ой, мен әлі енді... Басы қасы ойлана дейсіз. Жоқ, қызарып кетті ғой. Жоқ, режиссер, мүмкін болса мына қызды көрсетіңізші, әпа деймін, ойланып қалатын сияқты.
Нағыстанысыз ба? Есіміңіз? Зарина. Зарина енді мен қарындасым шығар, мен кішкентай шығар. Қарындасымыз енді тұр, бұл жерде енді не десем болады, рахметімді айтамын. Әрине бұл әрбір өнер адамына деген, әрбір әнші болсын, жалпы өнер адамына деген өзінің бір сый, үлкен құрметі, үлкен жаңа құрмет дегені ғой, сол үшін. Ернар, жас боласың. Енді ал, жас боласың ғой, үлкен аға болып әңгімейтпаш, Ернар. Мүмкін. Әмне, қаз бар ғой? Арамыз бір жас. Арамыз бір жас дейді, не көрдің ба? Бір жас құрдас дейді. Міне, ана қара, мә өлең доқпыш. Өлең доқпыш. Әр кездескен кездесу тек өзіңмен тілдесу. Ернар Айдар ғашығым, ең сұлу қыз сен деші. Фанатыңмын, жаныңмын, басыңдағы бағыңмын. Ернар салған әр әнің арналғандай мен үшін. Не алма? Мынандай қызды қалай алмайсың енді? Ернар кейде... Ернар тек мықты композитор тапсаң болды, ақын дайын қасында ертіп жүресің. Керемет. Мен рахметімді айтамын, енді жалпы... Не дерімді де білмей қалдым. Келіннен қарым қатынасын қалай? Жақсы ма бәрі? Жақсы, неге? Жақсы, керемет. Енді... Сәрина қарындасымызда отыр, бір аңғайсыз болып тұрды, бірден айтып жүрсе. Ернар айта қойшы, өзінің осылай сезімін білдіретін адамдар өте көп пе, мысалы, жиі кездесе ме? Әсіресе қыздар. Енді, Ләйлә ханым, білесі қойын, өнер адамын. Ол болады ғой енді, не десем болады. Бірақ барлығын түсінікпен қараймыз жалпы. Түсінікпен қараймыз. Бірден андай көңілін қалдырып тастап, бірден бір, не десем болады, бетін қайтарып жіберуге де болмайды. Оның барлығын түсінікпен, жалпы сондаймен қарап, түсінген дұрыс деп ойлаймын. Бұл енді бірақ үміт беріп қоюға да болмайды ғой енді, шіле үмітін өзіп тастамаймын деп. Үміт бермеймін, үміт беру жағы емес, үміт беру жағы емес, түсіндіріп, жалпы. Кәдімгідей қиналып кетті, қойындаршы, түйсеңдерші, Ернар, түсініп отырмын. Зарина, сұрағыңыз бар ма Ернарға? Мені қиналып кетіңіздер ғой кәдімгі. Зарина? Сұрағым... Білмейдім, енді қазір. Мен де енді көріп отқасын толқып отырмын. Енді жаңын сұрасы екінші ел дегенді. Мүмкін, бенді Алла Тағалам не жазарын білмейді ғой алдын ала. Басын алдында не болған сол мүмкін бір жағдайлар болып қалып, болып жатса, екінші әйел алуға қарсы емесіз ба? Құдай жақтасын енді, әуелі Алла дейміз, бірақ... Құдай жақтасын емес, құдай бұл. Жоқ, екінші әйел алмаймын, себебі менің өзімнің әйелім бар. Әйелім, Құдайға шүкір, енді көңілмен шығады, өзімнің жалпы сүйген жарым. Не десем болады, енді сізге мен тілерім, бақыт тілеймін. Дұрыс, дұрыс. Алда қай кезде концерт болады, Ернар? Алдағы өтер концерт туралы кішкене ақпарат айтсаң, мүмкін Зарина сол концертке барып, өзінің сыйлығын жасар білмеймін. Мүмкін болса, Астанада. Астана қаласында болады жақында. Астана қаласында болады, білетігім болады. Айта ғой, айта ғой. Жарнама болсын, айта ғой. Астана қаласында 7-ші шілдеде, 7-ші июльде менің жеке концертім болады. Тамаша. Керемет. Керемет концерт болайын деп тұр, менің арманым орындалған концерт болайын деп тұр. Ағаларымызбен бүгін деп жатырмыз. Онда біз бұлай сейік, Ернар, енді сенің өнерің туралы, сенің өмірің туралы, Зарина өте хабардар екен, сенің фанатың екен. Сенен біз арқылы сыйлық болсын, сол концертіңе Заринаға енді екі билет сыйлайық, дұрыс шығар, е? Дұрыс, дұрыс. Мен де солай айтқым келіп тұрған. Зарина, мен өлем, Зарина да жан күйері бар. Мен бақыттымын, Зарина рахмет осындай. Бәрекелді. Ернар, үйдегі келінге айт тұрсап түсіндіріп, енді әншінің әншіге күйгі шыққаннан кейін ол кісі біледі ғой, бұнда жағдайлардың барлығы да болуы. Сондықтан мынау эфирді қызықты қылу үшін неше түрлі сұрақтар қойылып отыр, оған айып етпе. Сау бол, Ернар. Ау, қойсай, айта ғой. Келін барлығын біледі, бәрін түсініп
тиген ғой бізге. Рахмет, Ернар. Жақсы бастыңдар. Саламат бол. Рахмет. Көбейе беріңдер. Бүгінгі фанаттар өзінің махаббатын түрлі әдіспен жеткізеді. Қалталылар көлік сыйласа, ерекшеленгісі келгендер фан арт жасайды. Бұндай суреттерді Инстаграм желісінде Геннадий Головкиннің фанаттары жиі салады. 3G деп терсеңіз, түрлі фан арт суреттерді тамашалауға болады. Сонау Қытайда да өз фанаттарын жинап үлгерген Сабина Алтынбековаға арнап салынған суреттерді аз емес. Және Денис Теннің фан арт суреттерін көбіне Твиттер желісінен байқаймыз. Ал ең үлкен фан арт әзірге Серік Сәппиевте. Қарағандылық фанаттар оның суреттерін көп пәтерлі үйдің сыртына салған. Біз азғын тажарнамаға үзілеміз. Бірге оңыздар. Саған қалай айталам, айтпай қалай жайтабам. Сол алғашқы жалында жағайық шау қайтадан. Көзіңді жұмасы бір сәтте. Ақмаржан, саған таныс ән ғой, е? Аружан. Аружан. Жақсы білесің, е, бұл әнді? Енді маман Рыскүл, жалпы қош келдіңіздер, жалпы кішкене қарсы екен сенің осы... Осы топқа фанат болғаныңа, игіз болатыныңа, солай ма? Қарсы. Жасы неше де? 12-де. Неше түрлі ғып боянып, неше түрлі ғып секіріп, кәдімгідей. Секіріп? Секіріп шыққанлай секіріп? Шаштарым боя, бәрі түрлі ғып, қазақ несіне әдет құрыпына сай емес, дүниелер көрсететін секілді бізге солай көрініп тұр. Солай ма? Келет, неше түрлі ән жаттайды, қазақтың әуендеріне не жетсін, бірақ бұлардың әндері адам түсінгісіз. Ал, кәне? Арман бар. Кәне тұршы, ал, қосылай? Солай деп. Сөмтенінде таңдауың бар, сенде арман бар. Қайда, қайда, қайда. Сенбеген таптайсың, қолағанда тайп. Болмайды ола ай. Білмейм кім қандай, бірақ сенуге әрдайм. Мені жүректі, а-а-а-а-ай, неге бәріміз? Неге бәріміз? Мүмкін күн шыққанға дейін, бірге күтіп тұрамыз. Неге бәріміз? Неге бәріміз? Мүмкін күн шыққанға дейін, бірге күтіп тұрамыз. Жоқ, рэп айтатын жері бар, рэп айтын. Сен миыңдағы мекендерім бар жоқ, ол сен миыңдағы мекендерім бар жоқ. Қарымайым кері сені, ағанда амайым тәрі іште кері сені, қысылмаған сайын өз өмімен кері сені, оның байқамайым қиялымен кері сені. Жарайды. Музыкіне қарағанда Аяманның рэбін жақсы. Аяманның рэбін айтшы онда, музыкасыз кәне? Бірінші баланың сөзін айтсын болма? Болады, айтшы. Баланың сөзін айтсын. Екі өнде. Сен баласы ғой өзің айтшы. Біріншісі, анау, бірінші сөзін айтатын бала, ал рэпті айтатын Эйзиміз. Енді сен қаз екеуін айтасын? Е, үшеуін сөзін айтасын. Бала және Эйзидің сөзін айтасын қаз? Жоқ, бала, Эйзи, Зак, үшеуін сөзін айтасын. Оны жылдан байқын. Қазақ сөйлесі сатындар ма сендер? Отыра бірінші. Неге? Жарайды. Бері жақында. Бері жақында да ыңғайлан. Демдет бүйретсам ұңайма, ала берем, айналмасын басын мұндайдан. Мойымдағы бойым мұндайма, жауап бер, бұлан әдің ара толықтай. Бойымдағы ұлым тарамай, таң атпай, анықтап шық қалаямай. Қаламаса сені байламайым, барап бер, стимшпайым, шайқымайым, тек тірлі дем дірдірмай, чек бір бір күртесесгі кір, әрірдіңдар ашобы тіл-тіл, абайрасы тіліп-тіліп, йоу, кеткетім, тігіліп қалыма ортан терек, мен ұс перекеттерін үдемел құзағы шыға, ақшы есебе, менде шына, ашы, жыланша шемсе шайнамай, әңгімелерін жүрегі әнейді арыстыранды шайғамай, қай-қай қайнамай, ұстасам қоям, аямай. Отырғаным дұрыс қалдау дейін, е? Шырек, мінек, мінек дегендер. Сонда, не ән айтым, мен оны түсінбедіңіз Солай қалай естілет, сол жаттауын. А, сен білмейсің ол қандай сөз екен. Ортан терек көрсетпе, қай-қайма бірдеңе, мен түсінген сөздерім. Қыз болғын кемей қалды ма дейді? Жоқ, мен бәрі бір оларды жақсы көрем, бірақ... Жоқ, қалай жақсы көресің сен, кімді жақсы көресің, ананың ішінде шүрт жүріп қой? Шүрне Эйс деген баланы жақсы көресің. Сон жақсы көресің. Көге тегін келеме соған? Жоға. Неге?
Ми өсем деген жолы шалып көте. Қой, ей, қанчада? Ей, қанчада қазір? 23-те. 28 қанчадасын? 12-де. Болып тұр ғой? Енді 5 жылдан кейін тұрмысқа шықсам болады, ол 30-ға келіп қалады. Жоқ, сонда қалай жақсы көресің? Мен түк ұқпаймын. Анау аяғына жармасып, айғайлап. Мен бір рет көрдім, қазмедиада концерт болды, айтпақшы, әңгіме болсын. Сөйтсе қазмедиада жігіттер өлеңін айтқан ғой, қазмедиа холда. Бұл жаңағы біздің фанаттардың бәрі жазған ғой. Содан жаңа қазмедиадан шыға алмай қалды ғой жігіттер. Жоқ, мен өзім қазір мұғалім есебінде де қарап алдында оқушылар отыр ғой. Оқушылар биыл 11-ші класса отырды. Сол кезде өткенде бір қыз Таразға барған екен, сол 91-дар. Сөйтсе шашын жұлып алған ғой, мен шашын жұлып алдым, менде бір пакеттік ше сақтап қойдым дейді. Мысалы, ол не қызықтық мысалы. Жоқ, айтшы енді, жарайды. Иә, біз тыңдайық өздерің неге. Сонда не себепті ұнайды дейсіз бе? Иә. Олардың имиджі басқа, мысалға басқалар қазір қазақи дәстүрлі киім киіп шығып жатса, олар басқа шетелдің модасына бізге алып келіп жақсылап тұрып, қазақи түрде көрсетіп жатыр. Сол жақсы ма? Иә. Шаштарын өсіріп алып, сарыға бояп, қызылға бояғандары. Сен өзіңіз қазақсың ғой, былай? Иә. А неге онда шетел жақсы көресің? Енді ол қазір мода ғой. Қалай мода? Ол тек 91-дің модасы ғой ол. Елдің бәрі солай киініп жүрген. Неге мен мына мысалы былай киініп жүрмін? Сен неге мысалы иглс болып киінбейсің мысалы? Иглс болып немейді құрсын жігіттер не дейді? Олар фанбой дейді. Фанбой емессің сен. Жоқ, оны неге екен? Мен просто тек ән ұнатып қана жүруіме болмай ма? Мен мысалы үш әнін тыңдаймын, сол үш әнін ғана ұнатып жүруіме болмай ма? Әлде тек қана ұнатасың, тек қана ұнатпайсың ба? Немене бәле бұл? Жоқ, болады ғой. Енді? Бірақ ол сіздер мысалға оны жамандайтын болсаңыздар, ол хейтер болып кетеді. Сіңдер ма? Хейтер болып кетесіңдер. Хейтер болғыларың келе ме? Таяқ жейсіңдер, хейтер болсын деп. Любойсын сындырады бұл қыз қазір. Жоқ, ол адасу ғой, таза десең. Жоқ, айта ғой, балапан, сен классың бәрі сол 91-ды немесе Black Dial, Mad Men, Newton көп қой олар, соның бәрін тыңдайсың ба? Ньютонды болып көбісі тыңдайды біз. Black Dial тыңдамайсың ба? Black Dial жоқ. Ұнамай ма не? Неге? 91-ға жетпейді. 91-ға жетпейді. Ол інісінікі ғой енді. Все равно. Несі ұнамайды? Білмеймін, бірақ олар бір-бірінен қайталаған сияқты, ең бірінші сол имиджді 91 шығарды ғой. Олар содан кейін артынан. Сонда сендерге ұнайтыны тек қана олардың имиджі болып тұр ма? Имиджі, өлеңдері, дауысы. Дауысы, тағы да несі? Айтыңыздар. Айтайын. 91 енді бастапқы шыққан кезі қазақтың біреуіне де ұнамады десем болды. Енді айтайын. Бәріміз жақсы көреміз 91-ды. Енді айтайын. Ол мысалы өзінің ана тілін білмейтін қазақтарға қазақша үйретті десек болады, мен өзім көрген open air-ға ертең барып көріңіз. Қазақша білмейтін адамдар ертең қазақша айтып тұрады сол жерде. Көрсетеміз, құрметті көрермендер, 29 мамыр күні кешкі сағат 5:00-ке эфирде 7-ші арнада тамашалай аласыздар. Ләйлә, бұл жігіттер өздері ес білген кезден бастап өмір басталды деп ойлайды да, мысалы дәл осы жігіттер. Бұлар қазір максималист қой. Ал шындығында бұның айтып отқан тенденциясын бастаған ол Музарт. Қазақша білмейтін адамдарға қазақша тыңдатуды бастаған. Білемін. Тыңдайсың ба Музартты? Иә. Тыңдағанда бірақ кейбір өлеңдерін ғана. Енді тек қана ұнамайды саған. Бұл жерде сауаттылықпен талдау керек. 91-ды оның аранжировкасы шынымен Қазақстанда жоқ. Аранжировка басқаша. Сосын қазақша үйреткен деген ол Қазақстандағы қазақтарға ұнамайды. Ол неліктен ол қазақша үйренеді оларға қарап? Ол басқа әлемдегі қозғалыстарға қазақша үйрете бастады. Солай айтсаң, мен келісетін едім. Ал жаңындай 91-ға жаңындай үлкен абыройды тауып, жауапкершілікті артып қою. Бұл абырой дейді. Жоқ, әнді жаттау ол қазақшаны үйрену емес, әнді кез келген балада жаттайды. Қазақшаны үйренді. Шатаспаңыздар. Қазақтың әдебиеті мен қазақтың тілі деген нәрсені құрметтеу керек. Мысалы сіздер бола ма? Айт. Жоқ, ол сіз айтып отырсыз дейді ме, Қазақстанды үйреткен Музарт. Иә, Қазақстанды үйретіп отқан Музарт. Бірақ шетелде біздің Қазақстанды 91 үйретіп жатыр. Кью-поп туралы әңгіме айтылып қалды, ортамызға ләззат пен сырым кеп қосылды. Енді сырымның әңгімесі бір бөлек. Өйткені сырым өзінің бүкіл тойын 91-ның әнімен өткізген болып отыр ғой. Ал ортамызда кішкентай Аружан отыр. Аружанның анасы өзінің қызына кішкене қарсылығына қарамай, түсінбеймін мен бұл жастарды дейді. Иә, әрине. Сіз түсінгіңіз келген жоқ па? Сіз мүмкін өзіңіз фанат болуыңыз керек шығар бұл жастарды түсіну үшін. Фанат болу міндетті емес, бірақ балаларға бұл нәрсені, бұл әнді болған фанат болудың қажеті жоқ. Кезілген әнді қабылдай білу керек, бұны тыңдап көргенде мен үйде тыңдамаймын, оны еліктеме деген күннің өзінде
естен шыға бере, үйдің ішінде солай музыка ойнап тұрған көрем. Бірақ кіріп бұны арғай... Неге ұнамайды сізге қызыңыздың осылай фанат болғаны кью-попқа? Жоқ, адамдардың өзінің шаш боялғаны, жаңа айтып отыр ғой, стиліне фанат қызыңыздың шашы боялғаны, не сұлайым деп отырсыз, қараңыз, ұп-бұзың шашы. Бұл қазір менің қарамағымдаға, ертең студент болғанда арғай қалай болады? Шашын бояған келе ма? Студент болғаннан кейін ол өзі азамат қой, ұна қаласың. Азамат болғанда шашын бояп жүрген қыз бала өзін сақтау керек. Жоқ, қызыңыз боямаймын десе, сіз өзіңіз сақтау керек, шашындан қандай? Ләззатқаның әлгері бір сағат. Я біздің бақытқан, я... Жоқ, бұл... Бұл жерде фанат, бұл жерде фанаттар жоқ ешқандай. Мен сіздердің көңілдеріңізге келсе де айтайын, бұл жерде иглздарда ешкімде жоқ. Мәселен, жаңа сен ән айтып тұрған кезде, анда біз өздерінің иглзбіз деп санайды да, отыр, ал фанат әні айтылған кезде орташы билеу керек қой, мен ойымша. Гимн ба тұрып тұрасың ғой, мысалы Қазақстанның гимнін айтылған кезде. Ал мысалы сен айтқан кезде неге олар саған қосылмайды? Бұл жай ғана адамдар. Жай ғана футболка киіп алып жүрген қыздар. Сәлеметсіздер ме барлығыңызға да. Менде бүгінгі тақырымыз фанат болып отыр ғой. Ең бірінші мен біздің жаңағы кейіпкер қызымыз кетіп қалды ма? Міне отырын анда. Ернар Айдардың Ернар Айдарға ғашықпын деп. Осы әуелі фанат деген сөз деген. Фанат деген ол не бір тұлғаға, объектіге, не бір даже субъектіге, я өзін жаңағы тау етіп, соны өзіне идеал етіп, кей кезде тіпті өзінің жанын соған сарпа беретін, олар да жатады фанатқа. Мысалы, фанатизм түр-түрлері бар ғой, саяси фанаттар бар. Саясаттан басқа ештеңенің бәрін дұрыс емес. Діни фанатизм. Діни фанатизм ол ең қауіпті фанатизм түрі жатады. Өзімнің дінім ғана дұрыс, басқалардың діні дұрыс емес деген. Олар крайний фанатизм, экстремизм деп жатады. Футбол фанаттары. Футбол фанаттары мен мәдени фанаттарды мен қауіпсіз фанаттарға жатқызайын. Футбол фанаттары қауіпсіз. Неге? Футбол фанаттары. Мен Кампнода Реал мен Барселонаның футболын көргенде, анау Реал дегенім, енді олар әрине, ол білесің ба, мысалы Англияда футбол фанаттарын тіпті сценарий жазып, кейде тіпті оларды кәдімгі әдейі төбелестіреді. Білесіз ба, оны шоу ретінде. 85 жыл білесіз ба, 59 адам өлген Манчестер Юнайтедтің ойында. Енді дегенмен, қауіпті футбол фанаты. Міне, ал міне. Жоқ, фанат болмаған спорт болмайды, иә? Енді мен жағымнан бас кейіпкерімізге келіп отырмын, бұл баладан сұрайын дегенім, қыз баланы. Сіздің өзіңіздің бүгінгі күні жеке өміріңіз бар ма? Жеке өміріңіз. Мысалы өзіңіздің... Я, Зарина, сағалса... Жақсы, жігітіңіз бар ма деп айтамыз ғой қазір біздің аталамыз. Ернар ғой жігіті? Жоқ, қиялындағы жігітімді жігітім жоқ. Ешқандай, міне. Көрдіңіз ба, бұл деген, бұл да фанатизмнің, мен сізге айтайын, психология, психолог жағын қарсақ, бұл фанатизм крайнейді ғой, бұл фанатизмнің өте бір кер әсер тегізу адам. Мысалы, өзінің объектісінде, өзінің мынау шынай өмірден кетіп қалып, қазіргі жас, мынадай сұп-сұлу қыздың жаңағы үйленгенін біле тұра, иә? Осы жаста мен тіпті екінші әйел болам деген, енді тіпті ойнап айтса да, қалжыңдап айтса да, ажағында бір нәрсе ол түйсік, сол адамды өзіне идеал қылып қойып тұр ғой. Ол Ернар деген жаңағы әнші, ол сізбен біз сияқты етпен сүйектен жаратылған кәдімгі қазақтың қарапайым баласы деп айтады. Иә, 10 жылдан кейін қартаятын деңіз. Иә, міндетті түрде. Қазір бала шағасы бар. Иә, менің де фанаттарым қартайды. Соны біз жаңағы фанат бұл балалар. Енді мына 91-ға келетін болсақ, 91-ға келетін болсақ, ол жаңа оңтүстік Кореядан кәдімгі ондай группалар бар, соны енді мүмкін қазғалпында емес, жаңағы біздің Қазақстанға ыңғайландырып келтірген группа, иә. Енді ол мына бала, мына бала мысалы, мына сіз өзіңіз мұғалім екенсіз, енді бұл өзі сондай өтпелі кезең. Мына 91-ның меніңше өзім ойлаймын фанаттары негізі мынандай юношеский возраст дейді ғой, сол қазір әлі ақыл естері шамалы тоқтамаған. Кішкентай қыз, жасың нешеде? Сосын бұлардан запретный плод сладок деп жатырмыз. Олардың жаңағы басқа біздің толып жатыр ғой, сондай әдемі топтар, керемет әншілер бар, бірақ солардан басқа жаңағы шаштарын бояп, құлақтарына сырға салып, көздерін бояп шыққаны бұларға протест дейді ғой. У них юношеский протест. Қазір міне солар оларға қызық. Бұл бала ештеңе жоқ, бұл бала өтеді, өзіңіз білесіз ғой. Қазір көз алдыңызда тұр мысалы. Айтыңыз, айтыңыз. Сіздің көз алдыңызда тұр мысалы Ернар Айдарды өзіне фанат қылып алды да басқа жігітім жоқ дейді. Не көп қазір қазақтың қара домалақ балалары бар.
бір адамға ғашық болып, әсе бір адамды жақсы көріп арқылы басқа жақты көзі жұмылып қалама деп, сол болашақтан қорқам. Солай байымдайды сенің мамаң. Сол болашақтан қорқам. Айтшы. Ертең олардың әрқайсысы өз семья болып кетеді, басқалар. Мен соны жақсы көремін, соны не деп айтады. Жоқ, ол фанат болғандардың, фанат болғандардың барлығы. Жақсы әлі жеткен жоқ, енді келе жатыр ғой. Сен де 30-дасың мысалы, Иглс-сың. Жоқ, фанат болғанның бары қауіпті деген дұрыс сөз емес қой. Мысалы, Ләйлә ханым, сіздің де фанаттарыңыз бар. Неге ол жоқ, әртүрлі қорқыныштар болады міндетті түрде. Баланың көзінше болашағын алаңдағанымыз ұят тірлігі екен. Ертең күні басқа күйеуге тимей қала ма деп небәрі жас 12-де. Ондай сенде жоқ қой, өйтіп барып 12-де ма, айтады ғой 13-де отау иесі деп мүмкін. Не ұнамай отыр саған? Құдай саған ұнау үшін бәрін жасап отырмыз. Алмас ұнамай отыр ма? Алмас шығып кетесің ғой. Иглздармен мүлде бір жерде отырғым келіп тұрған шығар. Отыра берші. Бізде бар ғой, сен жаңа Блэкдайлды жамандап қалдың ғой. Жоқ, олар жаман дегенде, олар тоже кюпіп бақытындағы топ қой, бірақ олар Найтионнан қайталаған сияқты мен ойымша. Көшірме де. Көшірме, Есболат. Есболат, көрдіңіз бе? Сіздің балашағыңызды тас лақтырады мына жерде кішкентай қыздар. Блэкдайл деген Найтионның көшірмесі ғой дейді, ал не дейсіз енді бұған? Иә, иә, иә. Қайырлы күн, Есболат. Әні иә дедіңіз. Иә, иә, иә дейді. Әні иә деп жатыр өзі. Есболат, қайырлы күн. Енді Есболат Ерболаттың туған інісі екенін бәрі біледі. Фандомдарын қалай аталады сендердің? Пауэрс. А, Рейверс. Рейверс. Рейвенс. Рейвенс. Ойбай алла, бір дұрыстау. Бір білмеймін, ұшқындар деген сияқты ат қойуға болмай ма? Есеке, Нью-Йоркта жүрсіз ба? Иә, иә. Ар жақ қараң болып тұр. А, шынымен Нью-Йоркта жүрсіз ба? Кешіріңіз. Қанша уақыт өзіңіз? Айтыңызшы енді жақсы. Ерболатты біз үнемі аламаймыз, мойындаймыз. Найнтиуан тойға шықпайды, иә? Солай ма? Иә, шықпайды. Тағы не істемейді Найнтиуан? Біз білмейтін нәрсені айтшы. Темек шекпейді. Сенен темек шекпейтін шығар, иә? Былай, олар өздерінің өмірі бар ғой, олар өздерінің өмірін не істесе де өздері біледі. Ал бізге келген кезде, ну, өнер жолына келген кезде, бізге Иглздарға келген кезде, олар өзімізге былай күшті болып, солай абырой асқақтаған болып көрінеді. Суретке де түспейді ғой олар сенімен? Түседі ғой. Түсе ма? Түседі. Мысалы концертте болатын жоқ, шындығында бар ғой. Шындығында кімнің фандомы белгілі екені осы мына продюсерлерінен ақ белгілі болып тұрған сияқты. Мәселен, Ербол телефонды алмайды, әрқашан да қолы бос емес. Әміне, Есекеңмен біз сөйлесіп тұрмыз. Иә, Есболат, айтыңызшы. Кюпоп өкілдері фандом және өзінің жанкүйерлеріне махаббатын өзінің жұмысы арқылы көрсетеді. Тек қана ән, бейнебаян, сол жердегі әдемі көріністер бәрі сол жанкүйерлеріне арнайды. Және ол кюпоп бағытының өкілдері өздерін тіпті ерекше ұстау себебінің өзі, өздерін бір жай адамға ұқсамай, соның бәрі себептері бар. Олар пример, орысша айтсақ, пример береді. Ол жақта мен өзім нақты айта аламын, оған уәде бере аламын, ешқандай жаман істі көрсетпейді, жаман жаққа бұрмайды, ешкімді жаман жаққа шақырмайды. Бұл қыздың, жанкүйердің айтып отқаны ешқандай жаман емес. Оны жанкүйерлерді жамандап, және кипоп бағытының өкілдерін жамандаудың қажеті жоқ, өйткені ешқандай бір заңға қайшы бір зат істеп жатқан ешкім жоқ. Менің ойымша еркіндік жетпейді. Еркіндік болу керек барлық жақта. Жақсы, Есболат, Есболат, өткенде мынау 7-ші арнада көрсететін Сәлем ұлы даланың Хан шатырдағы концертінде бір қыз сахнаға шықты, иә, Ләйлә? Иә. Сол жерде бір топтың өкілі бүкіл 18 миллион қазақтың көзінше әлгі қызды аймалап ерінен жабыспасы бар ма, сүйіп? Сол ма еркіндік сіздің ойыңызша? Сол еркіндік деген сол. Мысалы, қатты айтсамда кешіріңіздер, бірақ та өтірік, сыпайы өтірік тәрбиелі болудың қажеті жоқ. Есболат, тағы да бір мысал келтірейін. Сахнада тұрып кюпоп бағытындағы әншілердің басым көпшілігі көрерменге су шашады. Еркін қағаз болса қағазында лақтыра салуы мүмкін. Қандай да бір протестті көрсетіп жатады. Сол көрерменге ұнайды. Оны әдейі істейсіздер ме, әлде мұны сіздер еркіндік деп санайсыздар ма? Музыкаға байланысты, көрсетіліп жатқан көрініске байланысты. Мысалы, ән өте енді биге екемі келетін өте жарқын ән болса, сол жерде енді эмоцияға байланысты сондай құбылыстар болып жатады. Егер ән өте лирикалық жай болса,
қараңғылатып, жұлдыздар шығып, өте сүйкімді бір құбылыстар болады. Ол шоу. Шоу болғандықтан әртүрлі заттар бола береді. Бұның өзінде де ешқандай жамандық жоқ. Бұл жерде бір өкінетінім қазақтың да бізге көрермендерге сөйлесіп. Қазіргі таңда шоу деп біз 91-ды жақтырып, біздің жастарымыз 91-ға көптеп әсіресін айтып отыр. Жасөспірім шақта, өскелең шақта жаңағы 91 немесе кей-поп жанрына қызығып кете жатыр да көп адамдар. Көп жастарымыз. Бірақ та оның өзі біздің жаңа ұлттық санамызға әсер етеді, ұлттық кодымызға әсер етеді. Себебі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің рухани жаңғыру бағдарламасында айтады, 21-ші ғасырда біз батыстық жаңғыру немесе батыстық даму болып жатыр. Бірақ егер де біз осы неде батыстық жаңғыруда өзіміздің санамызды ұлттық кодымызды сақтап тамасақ, біздің әрекеттеріміз просто жаңғыру болып қалады дейді да. Есболат, не дейсің? Міне, абылай ешқандай жаман әсер етпейді. Абылай біраз жас балаларға бөгет болып, олардың ойларына қарсы шығу, ол керісінше жаман әсер сол кезде болады. Кешіріңіз, мен сіздің олардың ойларына қарсы шығу емес бұл жерде. Біздің санасында қазаққа қарағанда, қазақтың батырларына немесе қазақтың азаматтарына қарағанда басқа ұлттың өкілдеріне қызығушылық көбейіп бара жатыр да. Егер ертең Құдай сақтасын, сол оңтүстік Корея немесе солтүстік Корея елімен бізге мынай жәме-жемге келетін уақыт болған кезде біз жастарымыз қай жаққа қарай, орын санасы қай жаққа қарай бұрып тұрады деген себебі енді ғана тәрбиеленіп келе жатқан жастарымыз. Шетелге себебі Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп кеткен жастары ертеңгі күні бір болашақ депутат Корея елінің мәдениетіне бүйрегі бұрып тұрса, ертең осы мәслихат депутаты бізде абылай жастар арасындағы Есболат, айтшы, осы уақыттағы жасамаған шетелге және Кореяға еліктеудің ешқандай қауіпі жоқ? Ертеңгі күні олар сол кәріс болып кетпей ме дейді? Жоқ, қалай, оның қауіпі жоқ. Есболат, сіз неге тобыңызға айтпайсыз? Тек қана анау аяма, жаңағындай қайтадан деген сияқты лирикалық өте сондай агрессивті әндер шығарғанша, неге қазақты солай өте қаттырақ ұлтты сүюге, ұлтты үндеуге, қазақты сүй, қазақ үшін өл деген неге әндер айтқызбайсыз мәселен? Традициясы болғанда. Black Dial айтайық мысалы. Мысалға сондай әндерді. Менің өзімнің қол астындағы топтың атының аудармасы Қара домалақ. Мен қарапайым қара домалақ балалар ғой. Сондықтан бұл жерде кішкентай болса да патриотизм тұр, қарапайымдылық тұр. Бірақ та мен біздің жанкүйерлеріміздің жастары өте кішкентай. Мектеп жастағы балалар. Соларға арнап жазамыз біз әндерін. Фундамент бойынша фундамент. Сіздер қандай тыйым қоясыздар? Өздеріңіздің топтарыңызға, бүкіл Eagles-тар болсын, басқа да Q-pop бағытын тыңдайтын адамдарға айтыңызшы, мойындаңызшы, қандай талап қоясыздар? Қандай тыйым қоясыздар топтарға? Мынаны істеме, қазақтың қызын алдама, білмеймін енді. Бір табулар болу керек қой сіздерде де. Ешқашан жанкүйерге жаман сөз айтпа. Жанкүйерге жаман сөз айтпа. Өзіңнің жаман жағыңды көрсетпе. Жаман жағын көрсетпе. Бір періште сияқты жүр деп айтамыз біз. Періште сияқты жүр деп айтасыздар. Жоқ, бір нәрсе айтсам болады ма? Қараңыздаршы, егер де біздің әрбір қазақ шаштарын бояп, жаңа қыздарымыз ұзын шаштарын қысқартып, және қысқа шашты қыздар шаштарын сары аққа бояп жатса, онда ол ертең ұлттың азғындауы болып есханалады. Себебі алдағы уақытта айта ғой, не болуы мүмкін? Кью-поп Қазақстанға келгенде ол жай ғана сырт емес пе? Сырт көрініс емес пе? Ол шаш бояу деген. Кью-поп Қазақстанға келгенде әрбір жастар қазақша өлең айтады, қазақша өлеңді тыңдайды. Кью-поп Қазақстанға келгенде. Жоқ, кью-поп жаңағы айтып отыр. Жарай, сіздер Есболат, көрдің ба? Жастар қазір еліктегеннің кесірінен қыздардың шаштарының түрі мынадай, жігіттер сырға сағат шашын өсіреді, жігіттер қыздар сияқты киінеді, қыздар жігіттер сияқты киінеді. Мысалы, студияның өкпе реніші сондай. Бұл жастар айтып отқан, мен емес. 40-тан асқан мен айтсам, жарай түсінемін. Мен қысқаша айтайын, бұл сыртқы келбеттің, стильдің өзгеруі бұл дамуды білдіреді. Жарнама кезінде бізде шыңдады. Алмас, елдің бәрімен ұрсып тынды, шын айтайын, елдің бәрімен ұрсты. Микрофон сөйлеңізші, микрофон. Болды, түсінікті. Қайыққа көшеміз, қанай туаннан. Кью-поп,
Кюпоп туралы айтылды, соншалықты мен кюпоп осындай қатты орыс-керіс болады деп ойлаған жоқ едім. Ернар Айдар жайына қалды, ғаны футболистерім жайына қалды, бастаумен Димашиым жайына қалды. Ай, сіздер бірдеңе десеңіздер шарасында. Түсінікті ғой, біз қазір Димаштың қанаптары аз бұл. Алмас, ренде отырған себебі? Өте көп Димаштың. Ал Кореяда да бар. Тыңдаңыздаршы. Қытайда да бар. Неге тыңдамайсыздар? Мен тамағым ауырып кетті ғой мұздай су. Жоқ, мен айтқым келіп отырғаны. Айтады ғой, абай жарықты күйінгенде айтыпты ғой, моласындай бақсының жалғыз қалдым, тапшыным депті ғой бейшара. Түсініп отырм абайды қазір. Жоқ, алмасың айтып отырғаны рас қой. Сіздер тек қана 91-ның қазір барлығы сырт келбетіне тиісіп жатыр, болмаса Black Dial, Mad Men, Newton көп олар. Ризасы бар, тағы да кім бар? Айтшы, Зирозасы бар. Көп қой, кюпоп бағытында айтып жүргендер. Сіздер бір ғана бағытты алып алып ұрып келесіз. Не? Нақты дәлелдей алмайсыздар. Не үшін кюпоп бағытын тыңдайтын? Барлықтарыңыз айналасында жүрсіздер. Жауап берейінші. Айтшы. Поколение Z деген бар. Қазір 2000 жылғыдан бері қарай балалар, жастар, 18 жасқа дейінгі балалар, олар өте депрессивті болады. Олар ешқашан... Не, олар біздің поколение депрессивті. Біз дым жоқ кезде өстік. Сіздер немене? 2000 жылдан кейінгі жас балалар, кішкентай балалар. Олар жоқ деген нәрсе. Кішкентай балалар, сіздер отырсыздар. Не, 13 жасар, 12 жасар қыз, иә? Мысалы Алмасаға үлкен азамат, мысалы қарап отырсаңыз, келіп сөзден басып отыр, басып отыр, басып отыр. Ана бала осыдан кейін қандай ойда болады, айтыңыздар? Ол қандай ойда болады? Міне, енді осы жерде. Міне, ол бар ғой, қазір дәл міне туған анасы айта алмай өзінің баласына. Ал қазір дәл осындай миллион бала отыр да. Ал қазір дәл ол мына балқыған қорғасын сияқты бүйтіп тұрған балалар. Факт айтыңыздаршы, қандай факт бар? 91 не істеді сіздерге? Айтыңыздаршы, факт бар ма? Осы жауап беретін. Жоқ, саған абылай айтқан жоқ па? Жаңағы кім айтқан? Жоқ, ол кісі жай, ол қазақ нені айтып жатыр, иә? Мысалы 91 қазақ тілінде жазады, жарайды. Ол қазақтың несін, ұлтшылдығына кіреді, жарай ма? Міне осы. Ал сіздердің айтып отқан нелеріңіз, ол заманауи ән, ол жастар оны қалайды. Өйткені, мысалы, қазіргі поколение Z-тер, олар жай нәрсе таңдай алмайды, олар таңдап, мысалы, бір нәрсені іздеген кезде оның сапасына мән береді. Сапа беру үшін біз көрсете білуіміз керек. Жоқ, сіз мен тыңдайсыз. Ол біз азынан кешке дейін қайған алдық осысаң да, сол хип-хопты беріп жатады, бұл басқа не тыңдайды? Осы жерде мен тағы қазақи нақышта ойлайтын болсам, ол еркіндік, еркіндік ол. Өзің өзі көрсету керек. Еркіндікті болмайды. Бір жерге қосып жіберейін, еркіндікті қояйық бұл жерде, иә? Жаңағы бүгін өзі 91-ның рекламасын жасап кеткен сияқтымыз. Бұл 91-ды альтернативті топ деп қабылдайық. 91-ның өзінің орны бар деп қабылдайық. Дегенмен мысалы жаңа айтып отырмыз Димашты. Мысалы Димаштың фанаттары менің ойымша біздің Қазақстаннан гөрі Қытайда көп. Көп, өте көп. Қытайда Қытайда тіпті Димаштың қай кезде келетінін, оның бүгінгі күн тәртібі қандай, қай жерде қандай концерт береді, тіпті қандай дейді. Әрине, әне, отыр ғой Димаштың фанаттары осында, иә? Димаш, ал егер де, мысалы жаңа 91 арқылы хип-хопты дамыттық десек, онда Димашқа біз рахмет айтуымыз керек. Димаш арқылы біз кішкене классикаға жақындадық қой. Қазақ біздің жастар дегенмен 91-ды қазақшаны айтады. Қай жерге барсаң да қазақ, сіздер қазақ тілін сырын бауыр дейсіз. Біз айтады. Көрерменді тыңдайықшы, жақсы. Сіз ойларыңызды өздеріңіз саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Мүлдем қолдамайсыздар. Алло. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Біз тыңдап отырмыз. Иә, саламатсыздар ма? Мен өз ойымды айтайын деген едім. Әлбетте күтіп отырмыз соны. Мен ондай кипоп бағытындағы бағытындағы группаларға, топтарға дейді ғой, сондайларға қарсымын. Себебі біздің әр ұлттың өзінің ұлттық құндылығы болу керек. Ал біздің ұлттық құндылығымыз мұсылманбыз. Бізді мұсылман етіп жаратқандар ба? Қазақ халқы мұсылман. Біз қазақпыз алдымен. Ал мұсылмандарға олар жігіттерге әсіресе қыз сияқты киінуді, бізді шаш бояу арқылы таныту емес, біздің өзіміздің ұлттық құндылығымызбен таныту керек. Мен сізге бір мысал келтірейін бе, осы тұста пайдаланып. Жалпы телевизия саласында Зарина Мүсілім, болмаса Перизат Мырзахметовтың редакторлар бар, барлығы хиджаб киген қыздар. Олардың барлығы кюпопты тыңдайды, және де бұл жерде діннің бұл әнді тыңдауға ешқандай қатысы жоқ. Шатастырмаңызшы? Жоқ, қатысы жоқ. Мен ол әнге ештеңе демеймін. Тек қана ол әнді қасын боямау, қызға тақпай айтса да болады ғой, дұрыс па? Олар біздің просто қазақ ерін осылай деп ойлап қалады.
Телефон, альде. Телефон, я. Алло? Я, саламат сізге. Қалыңыз қалай? Алло, сәлемет сізге. Қалай сіз, Ләйлә ханым? Жақсымын, рахмет. Мен сізді қатты жақсы көремін. Қалай сіз? Сіз қашан Алматыға келесіз? Менің фанатым. Сіздің фанаттарыңыздың атын айтыңыз. Сіз өте керемет жансыз. Бар, жіберем, жақында жіберем. Неге Ләйләні журналистке қосқадыңыз? Не дейді? Журналистке атыңыз. Алло. Я. Қашан келесіз Алматыға? Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Құлай бере саған, не істейді енді, мен білмейді екенмін не істеу керек мұндай кезде. Жаңа Ернар Айдардың есімін басынан көрсетіп жатыр. Рахмет, сұрағыңыз? Сырымға тоқтауға кетейінші, сұрағыңыз. Ішінде айтарым бар да. Жақсы, желіден кетіп қалдыңыз ғой. Сіз жақсы көретін. Рахмет сізге, өте қуаныштымын. Сырым, бауырым. Сырым тойында 91-ның әнімен түгел өткізген. Менің ойым жаңағы. Мен жас сайымнан мысалы мектеп кезіне әдебиет сабағында біз Міржақып Дулатов, Мағжан Жұмабаев, Сәкен Сейфуллин сияқты біз алаш арыстарына қызығып өстік та. Соның арқасында қазір мен 20 жас болсам да, 22 жаста болсам да, медицина саласында өзім оқысам да, бірақ мынау жастарға жаным ашып, жаңағыдай біз жастар мәслихаты болып, жастардың жағдайына әртүрлі қалалық деңгейде домбыра пати немесе жаңағыдай жастардың жұмыспен қамтылуына, жастардың қоғамдық көліктерде арзан жүруіне жүгіріп жүрген ұлтымызға жаны ашып жүрген жандармыз. Ал сендер не істейсіңдер? Ертеңгі күні мен жаңағы игі қызға қызығып, Міржақыптарға емес, игі қызға қызыққан жастардың не істейтініне мен көзім жетпейді. Айтсам болады ма? Айтсам болады ма? Айтсам болады ма? Біз игі қызға қызыққан жастардың не істейтініне көзім жетпейді. Біздің мен Найнтиуан атынан сөйлеймін. Жоқ, жоқ. Тұрмысқа шыққан жоқ. Мен шыққан жоқ. Бізде мысалы Найнтиуанда тек қана сол жаңағы сыртқы болмысына сөйтіп киіміне ғана айта береді. Бізде мысалы олар бір концертінде айтқан жаңағындай интернетте отырып алып, бүкіл игі қыздарға айтқан интернетте отырып алып, өйтіп адамдармен ұрса бергенше ұрыспаңдар, олай керек емес депші. Одан да қайырымдылық жасаңдар, эстафета жасаңдар. Қайырымдылық. Оны көбісі білмейді, көбісі білмейді, оны көрмеген. Ол біздің көбінесе өзіміздің игі қыздардың жаңа инстаграмда, өз арамызда көбінесе. Мысалы, біз Шымкент қаласынан басталды, немесе өзіміздің Қазақстандағы, иә, любой. Эстафета мысалы, Добра деген бар ғой, жақсылық эстафета. Не істедіңіздер, нақты сұрақ қойды сіздерге. Иглздар, бір қаланың иглздары мысалы. Мысалы, Шымкент қаласы деп айтайын. Бүкіл қалада өтті өйткені себебі, бұл өтті былтыр. Астана деп айтшы? Астанада өтті мысалы, жаңағы балалар үйіне барды. Оларға сыйлық таратты, олар тек қана оны апарып беріп кеткен жоқ, олардың көңілін көтеріп, жаңа Найнтиуан... Өздері насихаттап кетіп отыр ғой болды ғой. Өздері насихаттағандық емес, ол насихаттағандық емес. Жақсы, жоқ, мен айтайыншы, кешіріңіз. Жақсылық жасаған да, киіміне тоқталмаймыз. Арын жүру кісімен әндерінің сөздерін талқылап бізге түсіндіріп беріңізші. Біз қазір сіздің сөзіңізден кейін барлығымыз студия болып Найнтиуан тыңдап кетейік. Дұрыс сараптама жасап беріңізші деп отыр. Жоқ, мен айтайыншы, кешіріңіз. Қазір 21-ші ғасыр. Найнтиуан айтпаймыз, айтайын кью-поп. Кью-поп Қазақстанға келгенде әртүрлі бәрі жастар қазақтың өлеңдерін тыңдайды. Қазақтың өлеңдері өлең айтады. Мен өзім Найнтиуанмен жұмыс істедім, организатор болып концерт. Семейге бардық, Өскеменге бардық, Астанада болды Қазмедиада. Енді бахабат не істейміз? Олар ештеңе жаман, ештеңе істемейді олар. Мода ол 21-ші ғасыр. Кімге? Жоқ, модаға неге қазақ? Жоқ, қазақтың өлеңдері. Ләззатқа сұрақ қойылды ғой, кім? Қарындасым. Ол Қазақстанға келді, қазір жастар қазақтың өлеңдері айтады. Қарындасым. Сұрақты қайталай қойшы. Айтайын ба? Иә. Жақсы, біз шашын тиіспейік, сырқы түріне тиіспейік, ол балалардың. Енді біз неліктен жақсы көруіміз керек біз? Олардың өнердегі қайраткерліктерін, аранжировкадағы тапқырлықтарын, сөздегі сұңғылалықтарын, сахнадағы өздерін ұстау мәдениеттері туралы бізге. Олар ол Найнтиуан. Ол интернетте Найнтиуан на первом месте. Аулақ болыңыздар дегенде айтқысы келіп отыр Алмас негізі. Бұл жерде қатты терлеудің қажеті жоқ. Фанатизмнің дерт екені барлығы біледі. Бірақ біле тұра өзінің фанат
тизммен ауыратынын мойындамайтындар көп. Студия өртеніп атыр, құрметті. Тікелей эфирдеміз, құрметті көрермендер. Өртенгеннің бірі Алмас болды. Ұлтжандылығы үшін осы жерде жастардан таяқ жеп жатты. Ұлтшыл деп айттыңыз мені. Ұлтшыл болғаны үшін. Апа, сіз желідесіз. Бізде қазір есіміңіз кім, танысайықшы өзіңізбен. Жағдайыңыз қалай? Сәлем берді, апа, қалайсыз? Әсет әпке. А, сіз танисыз ба? Әсет әпке, қалыңыз қалай? Құдайға шүкір, бәрі. Жаңа тректер шығып атыр ма Найнтюанның? Жоқ, аямадан кейін әлеш нәрсе шыққан жоқ. Алтай өтіп кетті, бұл не қылған ұйқы сұрап жүрген топ? 15 жылда бір ән шығармайтын әртістер бар ғой? Жаман. 15 жылда бір ән шығармайтын болса, ол әртіс болуың қажет. Ол әртіс емес қой енді, бұл кісі енді кішкене өте. Бірақ ондай әртістер бізде бар. Жарайды. Мен түсініп отырмын, барлығын эмоциясыз айтыңызшы, сіз енді жас емесіз, түсінікті. Сіздің де немерелеріңіз бар, сіз қазір ертегі оқитын, яғни немерелерін театр концерттерге апаратын апасыз. Сіз өзіңіз бірақ фанат екенсіз, қалай болды бұл жағдай? Жасы үлкен адамға жақсы әнді тыңдамасын деген ешқандай жақсы шектеу жоқ деп ойлаймын. Келісемін. Ал жақсы ән деген ол қандай ән сіздің ойыңызша? Мүмкін сіз дұрыстап саралап бересіз. Жақсылығы, сөздері керемет. Мен бұл жігіттер шыққан уақытынан бастап, бірінші клипі айыптамадан бастап бұл жігіттерді қолдап келе жатырмын. Сізге несімен ұнайды? Бізге дұрыс сараптама айтатын адам болмай отыр бұл жерде. Дұрыс сараптама беретін адам болмай отыр. Сауатты сараптама беретін. Иә, сізбен келісем. Барлығының қатып қалғандары бұл жерде. Тек қана осы жігіттердің сыртқы киімдерімен шаштарында, құлақтарындағы сырғасында. Енді сіздің сараптамаңыз дұрыс болсын онды. Шашына, сырғасына тиіспеңіз. Иә, айтыңызшы. Енді мен сіздерге айтайын. Айтыңызшы. Біз өзіміз 80-ші жылдардың жастарымыз. Біздер қандай әндер тыңдап шыққандарымызды білесіздер. Ол әндер әлі күнге дейін бар. Сол кездегі әртістердің сыртқы келбеті. Апай, осы өркесің болды? Қасыпырым. Бірақ біздер сондай болып кеткен жоқ бұз ғой ешқайсымыз. Машалла, құдайға шүкір, болып кетпегендеріңіз өрсіп болды. Біз сондай болған жоқ біз. Болып кеткен ғой бұл сөй? Апай, сіз болып кеткенсіз ғой. Шашыңыз анау, тыңдайтын музыкаңыз анау. Мен сіздер тыңдайсыңыздың сөздеріңізді бұзған жоқпын. Ол адамдар қалай киінді, қалай өмір сүріп жатыр, кім кіммен өмір сүріп жатыр. Біздің ешқандай шаруамыз еш уақытта болған емес. Біз тек қана олардың әндері менен музыкасының фанатымыз. Тура сол сияқты, 91-дің де фанаттары тек қана олардың әндері менен музыкасының фанаттары. Өз сөзіңізге өзіңіз қарсы шығасыз осы тұста. Міне, Рыскүл апа отыр. 8 жасар қызы шашын жасыл түске бояп келген. Ал енді ол жерде айтыңызшы, демек ол ықпал емес, ол жай ғана бір күндік бояп көрейін деді де артынан. Ол уақыт ағымы. Ол бүгінгі күннің модасы, және оны ойлап тапқан Найнтиуан емес. Осыны біліңіз. Найнтиуан емес болса, Қазақстанға бояп алып келген солар ғана ғой, басқа кім дейсіз? Басқа оған дейінгі әншілерді көрсетіңізші маған, шашын бояп келген. Әншілерді сізге қарап шығыңыз. Біздің Ренза тобы 2006 жылы тура осылай шашын бояған. Ренза тобы, дұрыс айтасыз. Апай, сізге сұрағым бар еді, мынау Найнтиуан тобы деген өлеңінің сөзін айтып бер, мағынасын айтып бере аласыз ба? Ринго тобы дейді, иә. Мысалы, маған ұнайтын ұмытпа деген ән бар. Мұхтар Мағауиннің сөзі бар, яғни жазушы жазу керек, саясатке саясатпен айналысу керек, қойшы қойын бағу керек деген. Енді сізге сұрақ бұл жерде. Сіз сол Найнтиуан тобының әнінің мағынасын айтып бере аласыз ба? Не жайында айтып жатты және не туралы? Айтып бере алатындар болса, бар ма, айтыңыздар жүр өтініш. Сіз қазақша түсінбейсіз бе сонда? Найнтиуанның әндері. Мәселе қазақша түсінбегенде емес. Әндер қазақша түсінбейді. Нақты қайырмасын түсінбейді ма деген, не әңгіме мысалы? Жоқ, қайырмасын түсінбей отырсыз ма, нақты сұрасай мүмкін. Жаңағы қызымыз айып, жаңағы кішкентай қарындасымыз қайда? Айтты ғой. Жоқ, не айтты? Қазіргі әндердің қайсының мағынасы бар? Жарайды, Найнтиуанды алмай қояйық, басқасын айтыңызшы. Сұрақ қойдың ғой, сұраққа жауап алайық, үлкен кісі тұр желіде, содан кейін қоштасайық. Жастар ғой. Апа, барлық бетіңізді көрсетіп отырыңызшы, бүкіл Қазақстан танып алсын.
айтыңыз. Көрдіңіз ба? Жоқ, жарты бетіңіз көрініп тұр. Айтыңыз. Осылай. Айта беріңіз осылай отырып. Жалғыз қалғандай өзіммен шаршадым әрден төзуден дейді. Шамдарға толы аспанға жұлдызым менің сөнгендей. Иә, уақыт өтпелі зат білемін, жиналды арада өкпе ыза. Енді түйін шығарыңызшы енді. Бәрін елемей. Кешіріңіздер. Негізі бұл Skype деген нәрсе. Сіз жаттап алмағансыз қандай қанатсыз сонда. Бар пәле Skype-тан болып тұр енді бұл жерде. Тым жақсы сөз еді негізі. Мен психолог ретінде мына кісіге бір сұрақ қояйын деп едім. Замандас болса керек, мүмкін құрдас та шығармыз. Сіздің отбасыңыз бар ма? Жолдасыңыз бар ма? Бар, жолдасыңыз бар, я отбасы. Жолдасыңыз сол сіздің жаңағы увлечен дейді ғой, жаңағы сіздің өзіңіз бірге тыңдайды ма сізге? Шектеу қоя алмайды жақсы музыка тыңдауға. Ол мен. Жоқ, шектеулік қоймайды ғой, сізбен бөліседі ма? Сіз екеуіңізге сол музыка екеуіңізге де ұнап тұр ғой, иә? Біздің үйімізде қызымыз екеуміз фанатпыз деуге болады. Ал қалғандар фанат деп айта алмаймын, бірақ олар бізге шектеу қоймайды. Сонда сіз өзіңіз енді өзіңізді түсінем деп ойлайсыз ғой, басқа кісілер түсінбейді. Сонда сіз өзіңізді фанат деп есептемейсіз ба? Фанатизм жоқ. Мысалы, сіз мына жағын антиуанды насихаттайды деп есептемейсіз ба өзіңізді? Мен фанат емеспін деп айта алмаймын, мен фанатпын. Өйткені фандомда тұрамын. Бізде Eagles Big Family деген үлкен бір фандом бар. Сол жерде жасы менде үлкен адамдар бар. Жоқ, сіз қазір оқыған өлеңіңізді қараңызшы. Әрбір әдебиеттің ішінде өтір нүктесі болады, басқасы болады. Ешқандай сөзің ұйқасы жоқ қой, қалай ән айтасыз? Мында жарнамаға үзілеміз, содан соң кездесеміз. Қазақ сахарасындағы өткен бір тойда испаниялық Реал Мадрид футбол клубының әнұраны шырқалды. Видеода қыз бен жігіт залды өз орындарында футбол клубының әнұранымен кетіп бара жатады. Олардың жанында Реал Мадрид клубының туын ұстаған жігіттер жүр, өз орындарына отырған жас жұбайлар қолдарын жүрегіне қойып тұрып, осы кезде қыз бен жігіт Реал Мадридтің әнұранын бірге айтып тұрады, жүрегіне қойып, ал олардың артындағы теледидардан Реалдың үздік ойындарының хайлайтстары кетіп жатады. Қошемет Реал Мадрид клубына. Біз ақырындап музыкадан футболға ауыссақ, осы студиямызға жігіттер келіп отыр. Қуаныштымыз. Жасұлан, қош келдің. Астана ФК-ның жанкүйерісің. Жақында болатын матчтар туралы бірден жарнама жасай кетейікші осы жастардың барлығын. Өткен матч туралы айтшы. Құлақтарыңызда наушникте сол кью-поп бола берсін, бірақ та өзіміздің... Алда өтетін матч, алда өтетін ғой. Алдағыны қазір... Өткен бір матчты айтып кетсінші, кеше өткен матчта не олды? Әуелі аты өтен қауіпті фанаттар келді. Басында айтып отырсыз ғой, футбол фанаттар қауіпті деп, байқаңыздар ішке. Жаңа толқын. Сіз ба, сіз тым қатты қауіпті ұқсамайсыз? Астана футбол клубының фанаттары ондай әлі. Сіздер не істей аласыздар? Ана кәдімгідей бір фанатик болғанда да бір төбелес ұйымдастырып әдейі істейсіздер ме? Сахнаның ар жағына естіп отырмын, кішкене футбол фанаттары туралы бір ауызсыз айтылды, олар кішкене қауіпті деген сияқты. Әрине, футбол сүйер қауым екіге бөлінеді, бірі жанкүйер, екіншісі фанат. Жанкүйер жайғана теледидар басында немесе стадионда отырып көретін, тамашалайтындар. Фанаттар болса, футбол клубта әрдайым күндіз-түні қолдайтын кісілер. Сыртқы матчтарға барып қолдайды, үйде қолдайды, қосымша әрекеттер жасайды сол футболшыларды қолдау үшін. Соншалықты қолдағанын айтайыншы, мынау Киевта бір жай 2-3 жұлдызды қонақ үйдің бір түні 4000-ға дейін көтерілген қазір. Соншалықты қолдағаны, осы сен бүгін өтетін матчта, да? Соны жаңа айтып отырған затым, фанаттар болса өз араларын екке бөлінеді. Біріншісі ультрас дейміз оны, екіншісі кішкене бейбіт фанаттар. Біз Астана футбол клубының 12-ші ойыншы... Бұлдай жеткен жоқсыңдар енді. 12-ші ойыншы фан клубының атынан келіп тұрмыз біз. Бұл енді Ақтөбе, бұлар 13-ші сектор енді бұлар. Біз бейбіт фанатпыз деп өзімізді санаймыз. Бұлар мұны Ақтөбе, мұны Ақтөбенің орталық стадионы мұна отырған. Біздің бұл жігіттерімен шаруамыз жоқ шындығы керек. Бұл жігіттер өткен жолы қонаққа келіп кетті. Біз оларды дұрыстап тұрып қарсы алуға тырыстық, шындығы керек. Тура осылай қарсы алдыңыздар ма? Қарсы алдық деген кезде келетіндерін естіді. Ақтөбеде де, Астанада да, Ақтөбенің жанкүйерлері өте көп, енді Астанада бүкіл клубтардың жанкүйерлері көп, өйткені жан-жақтан келеді, шындығы керек.
Енді ең көбі Қазақстанда шынымен қазір Ақтөбеде шығар жанкүйерлер. Және агрессивті, иә, кішкене? Иә, бұл жігіттер кішкене келіп, өз стадионымызға, өзіміздің аренамызға кіріп, тыныш қана бірінші таймды тамашалағаннан кейін, бірінші таймда екі гол жіберіп қойғаннан кейін, екінші таймда ақырын-ақырын бізге 3-4 фанаттарын жіберген. Ол 3-4 фанат барып бізден, біздің кішкентай балаларымыздан, біздің жалауларымызды, шарфтарымызды ұрлап алып, білмеймін не істейтінін ары қарай. Иә, ұрлап кішкене қосымша біздің қанымызды қоздыруға тырысып еді шындығы керек. Ол қан қозу емес, ол неден шарфтан немесе тудан айырылу, ол өлім ғой фанат үшін. Шындығы керек, солай. Ол өлім ғой, иә? Солай да шығар, иә, өйткені ар жағында олар бұл төбелес барысында алынатын нәрсе. Яғни егер біз төбелес кезінде шақырды ма? Олар шақырды әрине, бірақ бізде футболдан бұрын шақыру керек қой, олар шақырды ма сендерді? Бізге арнайы бөлек бір хат келген жоқ шындығы керек, немесе телефонмен звондаған жоқ. Бірақ бір-екі кісі жіберді бізге қарай, келіп төбелесесіңдер ма деген сияқты. Бізде ондай жоқ. Біздің мақсатымыз, былай айтқан кезде, өзіміздің клубымызды қолдау шындығы керек. Ал енді жарнамалаңыз алда болатын матчтар. Онда Кузьмичтер ғой бұлар. Жарнамалаңыз алдағы болатын матчтарды. Жаңа былай айтып жатыр, міне студияда жігіттер қыздар шығып жарнамасын жақсы айтайық, бірақ өкінішке орай мында атап өтетін бір зат бар да, Кузьмичтен сөзді естіп алдық. Шындығы керек, қазақ футболы, әлеке, қазақ футбол қазіргітан дамып жатыр. Енді аяққа тұрып жатыр, стадиондар бос шындығы керек. Біз былай айтқан кезде, әңгімені енді бастадық. Біз былай айтқан кезде, түсінбедім. Ей, жылдап маған. Біз клубтар шахмардан айтшы, сен шахмардан айтшы, көңілің толмай тұр. Футболды дамытамыз деп айтқан кезде, қазақшылықты айтыр. Футболды дамытамыз деген кезде, жанкүйерлер жаңағы төбелеспенен, қырылыспенен кері тартуы мүмкін да. Сондықтан біздің ойымыз шындығы керек, былай айтқан кезде тек қана қолдау шындығы керек. Ал 5-ші маусым күні. 5-ші маусым күні ол болатын сборныйдың, яғни ұлттық құраманың матчы да. Ұлттық құрама мен Әзербайжан ойнайды. Одан кейін ол матчта Еркебұлан Сейдахмет ойнайды. Еркебұлан Сейдахмет ойнайды, иә. Және де жаңа да айтып кететін жағдай, ол біздің жаңа жас айтып отыр ғой, біз фан-клуб, біз бейбітпіз. А ультрастар олар жаңағыдай төбелес бір нәрсені 10 рет айта береді екенсіздер. Айтып қойды ғой енді, кешір, I'm sorry. Бізге қоштас деп айтып жатыр режиссер. Сейсенбіге дейін біз құрмет көрсетеміз. Жарнамалаңыздаршы, қандай матчтар болады деп үш рет сұрадым мен осы жерде. Абылай, не деген айтпайсыздар білетіндеріңізді? Айтшы Абылай, қандай матчтар болады, құдай үшін. 27-ші мамыр күні Астана аренада сағат 6-да Астана Жетісу өзіміздің елордамыздың командасын қолдауға барайық. 5-ші күні ұлттық намысты қорғап, Қазақстан Әзербайжан ойнайды, Қазақстанды қолдауға барайық. Абылай, сенің болғаны қандай жақсы болды, мына жерде фанаттары өздері білмейтін бар. Құрметті ағайындар, келесі көріскенше аман сау болыңыздар, ертең сейсенбі жолығамыз бұйырса.